Қазақстанда 16 жастан бастап некелесуге рұқсат беру керек. Мәжіліс депутаты Жұматай Алиев осындай бастама көтеріп отыр. Халық қалауысы осы арқылы жасанды түсік жасату әрекеттерін азайтуға болады деп санайды. Асылың ойын құрметті көрермен, назарларыңызға парламент бағдарламасы хабарымыздан көретіндеріңіз. Үкіметтік емес жастар ұйымдары 16 жасқа толған жасөспірімдерге ата-анасының рұқсатынсыз гинекологқа қаралып, жасанды түсік жасатуға мүмкіндік беруді сұрап отыр. Бұл бастаманы мәжіліс депутаттары қалай қабылдады? Мектеп оқушыларына жыныстық қарым-қатынас жайында ақпарат беретін арнайы сабақ енгізу қаншалықты қажет? Аталған мәселеде әлеуметтік мәдени даму комитетінің отырысында қызу пікірталас туғызды. Әлеуметтік мәдени даму комитетінің кезекті отырысы әдетте ашық талқылана бермейтін. Алайда жасөспірімдер арасында белең алып бара жатқан жыныстық қарым-қатынас мәселесіне арналды. Жиында ешкім қысылып қымтырылып қалмады. Бар мәселені бүкпесіз айтты. Келтірілген мәліметтер де жаға ұстатарлық. Елімізде жыл сайын 22 мың жасөспірім жүкті болып қалады. Жасөспірімдердің жасанды түсік жасату көрсеткіші де былтырға қарағанда азаймай тұр. 3 мың. Ал дамыған елдермен салыстырғанда жастар арасында тіркелетін ВИЧ 43,5%-ға. Жасөспірімдер арасында сифилис 10-ға есе көп. Үкіметтік емес жастар ұйымының өкілдері мен дәрігерлер мұның бәрі жасөспірімдерге ақпарат жеткілікті берілмегендіктен болып отыр деп санайды. Бұл олқылықтың орнын толтыру үшін екі мәселені шешу керегін айтады. Біріншісі ата-анасын келісімсіз-ақ гинекологқа қаралуға, тіпті жасанды түсік жасатуға құқылы қыздардың жас мөлшерін 18-ден 16-ға түсіру керек дейді. Яғни жасөспірімдерге де мұндай жағдайда дербес шешім қабылдауға рұқсат беруді сұрап отыр. Депутат Жұматай Алиев бұған түбегейлі қарсылық білдірді. Халық қалауысы жасанды түсік жасату қылмысын азайту үшін 16 жастан бастап үйленуге рұқсат беру керек дейді. 18-ден ғой, енді мен 16-ға түсірсе, егер онда гинекологқа бәріне баруға болады. Абылай 16-ден шетелдерде 14-ке дейін. Енді бала қалай ол барады? Әке-шешесіне айтпай гинекологқа или басқа жаққа, или аборт жасап, бас оған жіберуге болмайды. Бұл мысалдар арғырата әуелі 1-2-ден басталады, сосын массовый порядке бәрі аборт жасай бастайды. Біздің өсуімізге, біздің халқымыздың өсуіне қиянат жасайды. Сондықтан бұны жіберуге болмайды. Үкіметтік емес ұйым өкілдерінің екінші ұсынысы мектептерде оқушылардың жас ерекшеліктеріне байланысты жыныстық тәрбие беру ісін заңдастыру турасында болды. Алайда осыдан 3 жыл бұрын валиология пәнін жыныстық қарым-қатынасты дәріптеді деп сынап, мектеп бағдарламасын алдырып тастаған депутаттардың бірі Алдан Смайыл бұған қарсы шықты. Кінәнің барлығын балалардың жаңағы жыныстық тәрбие алмай жатқандығын аударуды мен өзім түбірімен қате деп есептеймін. Валиология пәнін мектепке қайтып апарудың түкті де қажеті жоқ. Апаратын болсаңыздар, оны жаңағы ұлттық тәрбиемен байланыстырып, ұлттық дәстүрмен байланыстырып, ұлттық педагогикамен байланыстырып қана апару керек, ал енді оны жалаң европалық формада апарып қазақ мектебіне оқытуға мен өзім үзілдігесінде қарсымын. Әріптесім Бақытбек Смағұл да қолдап отыр. Депутат мектеп оқушыларын имандылыққа тәрбиелемей арсыздықты тоқтату мүмкін емес дейді. Мектеп қабырғасында қаз қатар балалар мен қыздарды отырғызып қойып, жыныстық қатынастағы сабақтарды тәлім тәрбие есебінде көрсету бұл үлкен арсыздық. Біз ардың тазалығын етектің астынан ғана емес, өзіміздің бетімізден, жүзімізден іздеуге тиістіміз. Бәрін қосып қойып мектепте жаңа былай қатынас жасайсың былай емес, оның дейтін тактичный түсіндіру керек қой, менталитетті ескеру керек. Біздің ұлттық семьяларда да бұндай әңгімені көп қозғамайтын жаңағы негізге алу керек. Оны өте жіңішке, нәзік мәселе. Жыныстық тәрбие беру жөнінде арнайы пән енгізудің қажет еместігін комитет төрайымы да айтып отыр. Бұл орайда депутат Дариға Назарбаева кеңес одағы кезінде болған тәжірибені жандандыру қажет деп есептейді. Бұрынғыдай совет одағы кезіндегі жаңағы дәрігерлерді докторларды мектепке шақырып, жаңағы олар қыздармен бөлек кездеседі, жаңағы ұлдармен де бөлек кездесу керек. Енді бұл мәселені пысықтау үшін комитет арнайы жұмыс тобын құрмақ. Дариға Назарбаева учаскелік дәрігерлер мен жауапты мамандарды жүйелі түрде мектептерге барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп тұрған міндеттеп қоюға жеттейді. Осымен біздің бағдарламамызға бөлген уақыт аяқталды. Аман, сау болыңыздар.